Құрсай шағын аудандағы бұл қосалқы станция 2019 жылы салына бастады. Жоба бойынша оны өткен жылдың ортасында пайдалануға беру керек еді. Бірақ құрылыс барысында проблемалар туындаған. Ұзындығы 15 шақырымнан асатын кабельдік желіні төсеу кезінде бірнеше жеке учаскелер бұл жамды жолды кесіп өтетіні белгілі болған. Кейбір жер иелерімен келісіп, учаскелер сатып алынған, бірақ меншік иелерінің бірі өз жерін сатудан бас тартса, кейбірі тіпті бағаны екі есеге арттырған. 3-4 учаскенің үстінен өту керек болатын біздің участок болғанда анықталды кейін. Сонымен сол 4 участкінің бір участок меншік иесі біз ұсынған сомаға келіспегендіктен, біз ұсынған сомадан 2 есеге көп сома сұрады. Соның салдарынан біраз созылды. Қара жер өздерінің участоктары кәдімгі. Сол участок үй ондай ешнәрсе жоқ ол жерде. Соның үстінен өтті. Бірақ қазір мәселе кабельде болып отыр. Өткен жылы 7,5 шақырым кабель ұрланып, тағы 2 шақырымы жарамсыз болып қалған. Ұрлық жасағандарды ұстапты. Келтірілген шығын көлемі шамамен 900 миллион теңгені құраған. Ұрлық жасағандар келтірілген залалды қалпына келтіре алмайды, және қазір біздің компания өз есебінен ретке келтіріп жатыр. Біз Ресейден кабельге тапсырыс бердік. 10-шы қарашада келуі керек. Ақжар қосалқы станциясының өзі пайдалануға беруге дайын, ішінде барлық электр жабдықтары бар. Ол 2 ірі кәсіпорында және 4000-ға жуық абонент тұратын жақын маңдағы шағын ауданды қамтуы керек. Дегенмен қазір жергілікті тұрғындар электр энергиясының сапасына шағымдануда. Кешке бала шағамызды көрмей қаламыз. 3 жыл болды, 3 жылдан бері. Осы былтырынан көрші үйден алып, уақытша алып, сондай қимылдап осыншалық істеп отырмыз. Әкімдіктегілер мен мердігер компания өкілдері Ақжар қосалқы станциясы осы жылдың соңына дейін пайдалануға берілетінін жеткізді.